Сәлем достар, бүгін біз сіздермен KFC дайындайтын боламыз. Үй жағдайында дәл KFC-дегіден де керемет болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіз. Үйдегі бар құрамдармен жасаймыз. Ең алдымен осылай крылышкаларымызды екіге бөліп, керек емес жерлерін алып тазалап аламыз және дайын болған соң мұқият жуып аламыз. Кейін үйде бар приправаларымызды, тұз, бұрыш, паприка, для карачка деген ащы соустарымыз болса барлығын қосып, араластырып, кішкене шемек май қосып жібереміз. Мінекей барлық құрамдарды қосып болғаннан кейін, приправаларды қосып болғаннан кейін мұқият араластырамыз. Содан соң үстіне су құятын боламыз. Суымызды құйып, бетін жауып, маринадтап қоямыз 1 немесе 1-2 сағатқа. Содан соң дайын окорочкаларымыз дайын болғаннан кейін келесі біз ұнымызды дайындайтын боламыз. Ұнымызды клярды дайындайтын боламыз. Ұнымызды сеуеміз ыдысымызға. Менде мұнда ыдыс кішкене тарлау болып кетті. Шұңғылдау ыдыс алсаңыз жан-жағына ақпай жақсы болып шығады. Ендігі кезекте ұнымызға паприка мен тұз қосып араластырамыз. Енді клярға жұмыртқа және су қосып араластыратын боламыз. Оны да мұқият араластырып қоямыз. Мінекей біздің барлық құрам осы. Ендігі кезекте жаңағы маринадталған окорочкаларымызды ең бірінші клярға салып аламыз. Барлығын араластырып, кейін ұнға саламыз. Ұнға салғаннан кейін осылай шолпыға салып, артық ұндардың барлығын түсіреміз де, кейін қайтадан клярға салып, қайтадан ұнға аунататын боламыз. 2 қайтара жасаймыз. Сол кезде біздің KFC-ларымыз өте керемет болып шығады. Ендігі осы уақыт аралығында біз шемішкі майымызды қатты етіп қыздырып қоятын боламыз. Шемішкі майымыз өте қатты қызуы керек, өйткені қатты қызымаса біздің майымызды сіңіріп алып, майлы болып кетеді чекендеріміз. Мінекей осылайша біздің чекендарымызды қызып тұрған майда қып-қызыл болғанша қуырып аламыз. Өте керемет болады. Сіз де дайындап көріңіз. Егер сіз ащыны жақсы көретін болсаңыз, тұз бұрыштарыңызды көбірек салсаңыз болады. Сол кезде сіздің KFC-ларыңыз ащы болып, острый болып шығады. Мен қатты ащыны жақсы көрмеймін, сондықтан аз ғана салдым. Осының өзінен де керемет болып шықты. Міндетті түрде жасап көріңіз. Мен видеомды егер сізге ұнаған болса, лайк басып, комментарий жазып кетуді ұмытпаңыз. Дәл KFC-дегіден де керемет болып шықты, ойымдағыдан да керемет болып шықты. Осылайша майда араластыра отырып, екі жағын қып-қызыл болғанша қыздырып алатын боламыз. Осылайша біздің KFC-ларымыз дайын болады. Мінекей ешқандай қиындығы жоқ. Қараңыздар, өте керемет болып шықты. Менің өзіме 100% ұнады. Сіз де дайындап көріңіз, сізде де керемет болып шығады. Видеомды бағалап, арнама тіркеліп кетуді ұмытпаңыз. Қиын болмаса, комментарий жазып кетіңіздер. Менің арнама жазылып қоюды да ұмытпаңыздар. Менің арнамнан қолжетімді рецепттерді таба аласыздар. Рахмет көп-көп. Мінекей біздің KFC-ларымыз осымен дайын. Қараңыздар, өте керемет, жұмсақ, хрустящий, іші деген сочный болып, керемет болып шықты.